Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы беттерді модельдеу және оны тұрғызу. Беттік модельде қырлары, жақтары анықталады, бірақ ішкі жағы бос болады да, оның көлемі болғанмен салмағы болмайды. Мәселен, кубтың беттік моделіне бос жәшікті елестетуге болады. Беттік модельдеу күрделі формалы объектілердің нақты бейнесін көрсете алады. Каркасты модельден айырмашылығы беттік модельдер өзінің арғы жағында тұрған объектіні көрсетпейтін мүмкіндігі бар және көлеңкесін түсіре алады. Автокад үш өлшемді беттерді көп бұрышты торлар негізінде құрады, немесе әртүрлі бұрышпен орналасқан жазық жақтардың жиынтығы ретінде құрылады. Мұндай торлар төбелердің жиынтығынан тұрады. Бұл төбелер жақтың бір-бірімен қиылысатын қырларының нүктелері болып табылады. Осы торлар және оларды апроксимациялау арқылы жазық беттерді тұрғызуға болады. Беттік модельдің кемшілігі оның физикалық қасиеттерінде, олардың салмағы, ауырлық күші тағы басқа туралы ақпараттар ала алмаймыз. Сондықтан нақты объектілерді торлар арқылы модельдеуді объектінің қандай материалдан жасағандығына байланысты жағдайда қолданылады. Үш өлшемді объектілерді тұрғызу саймандары. Жәшік, параллелепипедті тұрғызу бір-біріне қарама-қарсы екі бұрышын енгізу арқылы салынады. Тік призма, үш бұрышты тік призма тұрғызу бір-біріне қарама-қарсы төбесімен биіктігін енгізу арқылы салынады. Конус, конусты тұрғызу центр радиусы және биіктігі беріледі. Шар, тор тұрғызу центр және радиусы арқылы салынады. Цилиндр, цилиндр тұрғызу центр радиус биіктігі арқылы орындалады. Тор, тор тұрғызу центр және екі радиусы беріледі. Пирамида, көп бұрыш негізінде дене тұрғызу жақтары 3-тен 32-ге дейін сандарды беру арқылы тұрғызуға және центр жақ саны биіктігін көрсету арқылы орындалады. Беттерді өңдеу құралдары. Үшті пішімдеу құралдары сурет салу және өзгерту қойындыларында құралдар палитралары панелінде орналасқан. Бұл құралдардың жиынтығы 2D режиммен салыстырғанда өзгерту тақтасында кеңейтілген. Үш өлшемді модельдер модельдік объектілердің нақты қасиеттерін толығымен көрсетеді. Үшті сызбалары шынайы болып табылады және қосымша ақпарат алады. Бірақ үш өлшемді кеңістікте жұмыс істеу дағдысын меңгеру үшін төмендегі бұйрықтар орындалуы керек. Бұру бұйрығы үш өлшемді кеңістікте өсті айналдыра жүргізіледі. Өс келесі тәсілдермен анықталады. Екі нүктені көрсету арқылы, координаталық өстердің бірін көрсету арқылы үш өлшемді кеңістікте бұру командасы қолданылады. Бұру командалық сұраныстары ағымдағы бұрышты орнату, объектіні таңдау, объект таңдаған соң интерпернесін басу, өстің алғашқы нүктесін көрсету, өстің екінші нүктесін көрсету, бұру бұрышын анықтау. Айналық бейнесін алу, жазықтыққа қарағанда айналық бейнені Mirror 3D командасы көмегімен аламыз. Командалық сұранысы объектіні таңдау, объект таңдалған соң интерпернесін басу, жазықтықтың алғашқы нүктесін көрсету, жазықтықтың үшінші нүктесін көрсету берілген объектілерді сақтау немесе өшіруге арналған сұранысты қабылдау. Айналық бейнесін алу мысалы көрсетілген, яғни объект берілген объектіні mirror айналық белгісін алу саймандары көмегімен алуға болады. Яғни жарты объектінің келесі жартысын шығару үшін қолдануға болады. Объектіні массивін құру. Үшті массив командасы үш өлшемді кеңістікте объектілердің тік бұрышты және дөңгелек массивтерін құруға арналған. Екі өлшемді модельдеу командадан айырмашылығы тік бұрышты массив құруда болған және жолдар санынан басқа деңгей саны сұралады.
ал дөңгелекті массив құруда айналу центрінің орнына айналу осы қолданылады. Массив құру, дөңгелек массивті алу мысалы көрсетілген суретте. Дөңгелек массив құрудың мысалы көрсетілген алдымен бір дөңгелекті салып аламыз объектіге, сол дөңгелекті массив сұхбат терезесінде параметрін енгізу арқылы көбейте аламыз. Фаска құру, фаска құру, яғни объектінің жиегін дөңгелету мақсатында қолданылады. Суретте мысал келтірілген. Дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.